өздеріңізге мәлім қазақстанның бас дәрігері елжан біртанов елде қауіпті індеттің таралуы сәуір айының бірінші жартысында өрши түседі дегенді сондай ақ ол вирус жұқтырғандар саны үш жарым мыңға баруы мүмкін деп болжам айтқанды бүгінгі деректе жағымсыз елімізде соңғы мәліметтер бойынша аты жаман ауруды жұқтырғандар саны алты жүз адамнан асты қазақстанның бас санитары айжан есмағамбетованың айтуынша он алты науқастың жағдайы нашар 85 процентов случаев приходится на легкое и бессимптомное течение жағдайдың 85 пайызы жеңіл және симптомсыз өтіп келеді науқастардың он бүтін бес пайызының жағдайы орташа ауыр деп бағаланды 16 науқастың жағдайы ауыр бұл алматы нұрсұлтан шымкент шығыз қазақстан және қарағанды облыстарындағы науқастар бұл орайда қауіпті індетпен бетпе бет келіп өз денсаулығына қауіп төнсе де науқастарды сақтап қалу жолында аянбай еңбек жатқан ақ халатты жандар да зартап шегуде бүгінгі күн республика бойынша 120 медицина қызметкері қауіпті індетті жұқтырған на сегодня зарегистрировано всего 120 случаев заболевания среди медицинских работников бүгінде 120 медицина қызметкері ауырып жатыр оның ішінде 67-сі науқастарға медициналық көмек көрсетіп жұқтырғандар ауырып жатқа медицина қызметкерлерінің жағдайына тоқталсам біреуі ауыр халде 9 адам орташа ауыр халде қалған 57-сі жеңіл және симптомсыз ал президенттің тапсырмасына орай қауіпті індет жұқтырған дәрігерлерге әлеуметтік өтемақы беріледі бас санитардың айтуынша оларға әлі төлем жүргізілмеген қазір дәрігерлерге әлеуметтік төлем жүргізу үшін қажетті құжаттар жобасы жасалып қойған екен айжан есмағамбетованың мәліметінше енгізілген карантиннің нәтижесінде ел ордасында жиырма сегізінші наурыздан баста вирус тұрғандардың саны азайып келеді осы кезден бесінші сәуірге дейін жұқтыру деңгейі алпыс жағдайдан нөлге дейін азайған ал алматы қаласында коронавирус жұқтырғандардың саны күніне он бестен алты адамға дейін азайды дегенмен басқа өңірлерде бұл індет өршіп барады қызылорда қарағанды түркістан атырау облыстарында коронавирусты жұқтырудың өсімі қарқындап тұр сол себепті бас санитар бұл өңірлерде карантин талаптарын күшейтуді ұсынды әселім калкен ахмедияр ілиясов тк қырық телеарнасы елордадан